Енді жалпы я өзіңізді көбірек тыңдасақ, Айза сізге ұнады ма? Адам ретінде сөйлесу, қыз ретінде? Маған сразу ұнады. Алдымда мені защит етіп тұрғаны сразу ұнады, иә. Маған ұқсайды. Өзі комплекс жоқ қыз. Иә, тура сондай. Иә. Действительно біз ұқсаймыз. А жаңағы суррогатный деген маған личкаға жаза береді. Сөйтіп жарайды, қараған жоқтың да жарайды деп сөйтіп. Что-то слишком көп жазып кетті, и маған уже надоел. Если честно, мен оларды түсінбеймін. Неге олар суррогатын деп сөйлей береді? Өйткені ол суррогатын деп, мысалы, екі адам, әйел адам мен ер адам ғой, мысалы, бала табу мүмкіндігі жоқ. Иә, баласы жоқ. Енді никакой цели в жизни, никакого смысла, никакого счастья, ничего у них в жизни нету. Она им подарила счастье, она им подарила цель, она им подарила смысл жизни. Почему люди вообще обсуждают это? Я вот мен басыма кірмейді, неге сколько ол қалай бастар істемеймін, сонда это же очевидно, что как бы екі адамды уже бақыт қылды. Енді сол үшін ғана оны үндемей ол затты айтпауға болады ғой.